Бұл жаттығудың арқасында сіз денеңізді айтарлықтай жаңартып, көптеген аурулардан арыла аласыз. Жаттығуды үйрену үшін арнайы сабақтарға қатысудың қажеті жоқ. Өте қарапайым жаттығу. Бар болғаны қарапайым позада жатасыз. Ешқандай икемділік пен күшті қажет етпейді. Тек күнделікті 15-20 минут уақыт бөлсеңіз болғаны. Баршаңызға сәлем. Бұл видеода күнделікті аяқ көтеріп жатудың адам ағзасына қандай пайдасы барын және 7 түрлі ауруға ем болатындығы жайлы айтатын боламыз. Видеоны соңына дейін қараңыз және арнаға тіркеліп алуды ұмытпаңыз. Жаттығу қалай жасалады? Бұл жаттығуды күндіз де, түнде де, кез келген уақытта жасай беруге болады. Ұйықтар алдында жасаңыз, ұйықтап кету оңайырақ болады. Жаттығуды орындау үшін қабырғаға жақын жату керек. Астыңызға төсек немесе тегіс кілемше төсеп, өзіңізді жайлы сезініп жатуыңыз керек. Аяғыңызды көтеріп қабырғаға жақын орналастырыңыз. Аяғыңыз бен денеңіз 90 градус бұрылыс жасап тұрады. Тізеңіз тік болу керек. Басыңыз еденде немесе төсекте болу керек. Иық пен жамбас бір деңгейде. Иықтарыңызды босатыңыз. Қолдарыңызды жаныңызға бос жіберіп еркін жатыңыз. Егер мойныңызды ауырлық сезінсеңіз, басыңызға кішкентай жастық қойыңыз. Сондай-ақ арқаның төменгі жағына жастық секілді жұмсақ зат қоюға болады. Өзіңізге ыңғайлы етіп жасап алыңыз. Жатқан кезде денеңізді толығымен босатып, терең демалып жатыңыз. Аяғыңыздың салмақ түсіп жатқанын сезініңіз. Осы позицияда 5-20 минут аралығында жатыңыз. Бұл қалыптан шығу үшін алдымен тізеңізді көкірегіңізге қарай тартып, белге қарай аунаңыз. Және бірден тұрып кетпей, бірнеше рет терең демалып жатып, содан соң тұрыңыз. Ал егер ұйықтар алдында мұны жасасаңыз, жасап болған соң жай ғана ұйықтай беруге болады. Ал енді адам ағзасына беретін пайдасына тоқталайық. Ас қорыту жүйесін жақсартады. Аяқты жоғары көтеріп жату ас қорытуға жақсы әсер етеді. Бұл күйде болған кезде ішкі ағзаларға қан көбірек құйылады. Жеген тамағыңыз ас қорыту жолынан оңай өтеді. Мұның бәрі ішектің тұрақты қозғалысына ықпал етеді және іш қату қаупін азайтады. Сонымен қатар бұл позицияда қоректік заттар жақсы сіңеді. Тәбетіңіз ашылады. Тамақты жақсырақ жейтін боласыз. Ісінуді жеңілдетеді. Аяқтардың ісінуі көбінесе қан айналымының дұрыс болмауынан, жүрек пен бүйректің жұмысы нашарлағаннан немесе артық салмақтан пайда болады. Аяқты көтеріп жату қан айналымды жақсартады. Дененің жоғарғы бөлігіне қан ағымын арттырып, оттегімен байланыстырады. Бұндай жаттығу қан қысымын көтертпейді. Және аяғында варикозы бар адамдарға өте пайдалы. Варикоз тамырларының кеңейіп кетпеуіне ықпал етеді. Жүйке жүйесін тыныштандырады. Арқадағы ауырсынуды азайтады. Стресс пен мазасыздықты жояды.